Котельнийдин жанында турмуз мине. Котельнийдин баары казылган. Бүгүн мине уже 16 октябрь, жылуу али жок аягызды. Центральный котельнийде жылуу жок. Мине баарын жаз бою жатып-жатып, сентябрьде мине казды. Жылуу жок, үйүмүз суук. Баарыбыз по очереди ауырып жатырбыз. Мине биздин котельнийдин состояниесы осылай. Бәз едін бәрін мені қазып тұстаған, ол жабылмаған, жаз бойы еш нәрсе жасаған жоқ. Сентябрьден бастап осылай мені котельниді, не, жерді қаза бастады. Тура отопление жақындаған кезде сентябрьде жердің бәрін үстіп қаза бастады. Осындай состояниемен біз қазір мені отоплениесіз отырмыз. Үйіміз суық, ешкім халықты тыңдамайды. Ешкім тыңдамайды. Әкім қайда қарайды, жаз бойы не істейді? Осының бәрін неге жаз бойы жасамаған? Міне состояниесі осындай котельнийдің. Міне. Сентябрьде қаза бастады, жаз бойы түк істеген жоқ. Үй суық, тоңып отырмыз. Ананы түсіру керек. Міне котельнийден ешкім шықпайды, және бір ер адам шықты да, қайтадан кіріп кетті. Міне котельнийдің состояниесі осылай. Қараңыздар міне. Жылу жоқ. Бәр жердің бәрін сентябрьден бастап қазды. Халықты үстіп тоңдырып отыр. Ешкім еш нәрсе жасамайды. Әкім де, зам әкім де ешқайда қарамайды. Котельнийдің бастығы да қорқытпаңыздар дейді, болды. Қайда барсаң онда бар дейді бізге. Міне осындай состояние, біз қазір тұрып жатырмыз. Үйіміз суық. Үлкен адамдар бар үйімізде. Міне қанша адам жүр мына жақта. Мына жақта міне қазылған. Міне келе жатырмыз котельнийдің бойымен. Осыларда міне қазылған. Міне трубалардың бәрі жабылмаған. Сентябрьде қаза бастады. Тура суық түскен кезде. Міне енді біз суықта отырмыз. Ешкім еш нәрсе жасап жатқан жоқ, жасап жатырмыз дейді. А уже бүгін 16-сы, бізге по графику 15 октябрьде жылу берілу керек. Міне мына адамдар да міне қарап тұр, жителдер. Міне осындай состояниеде қазір Аягөз қаласы жылусыз отырмыз. Міне бәр жердің бәрі қазылған. Қазылған міне трубалар жабылмаған. Осындай состояние тұр. Міне жителдер үстіп котельнийдің жанында жүрміз. Қашан бізге жылу береді деп.